Риддер жылу электроорталығының жаңа басшылығы кәсіпорының қарызын жабуға уәде етіп отыр. Қазір берешек 5,5 миллиард теңгеге жеткен. Одан кейін энергосын санды коммуналдық меншікке өткізу мәселесі қаралады. Инвестор станция жұмның жалақысы мен салық қарызын өтеген. Энергетика министрі Алмас Адам Сәтқалиевтің айтуынша, жылу орталығын жөндеуге 200-ден аса маман тартылған. Жоспарланған жұмыстың 36% орындалды. Жылу электроорталығының жеке меншікте болуына қарамастан, оның қызметін қалпына келтіруге мемлекет және жергілікті бюджеттен 8 миллиард теңгеден аса қаржы бөлінген. Мұндай шешім республикалық және жергілікті бюджет деңгейінде қабылдандым. Жылу электр орталығын жөндеуге қаржы бөлу туралы үкімет қаулысымен әкімдіктің шешімі шықты. Жоспарға сәйкес ақша бір аптаның көлемінде түсуі тиіс.